Алматы облысының Іле аудандағы Ашшыбұлақ ауылына келдік. Ата-ене және келіні балаға таласып жатыр. Жібек Қабдолова 10 жылдан бері тұңғыш перзентін бауырына басуды армандайды. Бірақ ата-енесі бермейді. КТК-ның даудамайсыз бағдарламасынан келіншек көмек сұрайды. Мен сол үйленген кезде тастап отырмын, бір қателігім сол. Жаркентке келсеңіз болады, барып қалуым мүмкін Марта, атак мен де сізді ұмытпаймын. Осы жолым мені жеңім үшін келіп отыр, менімше болса. Мен ондай ойым. Дамдамайды апарып, әкесін танытып, баламды тартып әкетейін дейді. Мадиярды қанша жасында ата-енеңізге бердіңіз, және не үшін бердіңіз? Мен ата-енеме негізі берген жоқпын. Оны сол 2008 жылдары екінші қызым туғаннан бастап негізі кеткім келген ой болды. Шыны керекші, шынымды айтсам, сол кеткім келгенде енем жақтырмады. 2009-дың көктем айында, март айында кеттім ғой үйге соңғы рет. Сол жылы күзде келіншектің күйеуі Асхат жол апатынан қайтыс болады. Қара жамылып апталдай азаматынан айырылған ата-енесі Жібектің тұңғышын бауырына басады. Жыл өткеннен деп барып нетіп едік, баланы бергісі келмеді. Оның үстіне балам өзі де қашып, атасын айланып, сөйтіп қуып не алдым да мен. Сонымен атасы енді мен үлкен басыммен сенің алдыңа жығылмасам да бас киімімді тастайын деп алдыма бас киімін тастады. Сонымен енді жарайды, сіздер жыламасыншы деп сонымен бір шайымызды қойып ішіп, сол жерде отырып нормально неттік, өз арамыз келістік. Жібек қызы Айзерен ертіп Алматыдан жұмыс тапты, тұрмысқа шықты. Қазір үш баланың анасы. Қанша рет бардыңыз енді? Ең бірінші рет барған кезде сразу ақша болмады, үш айда бір келдім. Үш айдан кейін келген кезде уже балам танымай қалған ғой. Сіз бір рет болсын барып, балаңызды өзіңіз құшақтап, балам менімен кетесің бе деп сұрап қойдыңыз? Сұрадым. Кетесің ба деп едім, жоқ, кетпеймін дейді. Апамның жанында қалам, атамның жанында қалам. Жоқ, мен онда кетпесең, онда өзім келіп тұрайын. Бірақ мамаң екенін ұмытпа деп пастайын айтып кетем. 10 жылдан кейін ұлыңызды неліктен алып келуге бел будыңыз? Мен ұмыта алмаймын баламды. Мен жақсы көремін уже. Қанша не ақсам да ұмытайыншы десем де ұмыта алмаймын. Балаңызды әлеуметтік желіден тауып алдыңыз? Иә, тауып алдым. Содан мен өзім хат жазып жүрдім. Өзім хат жазып жүрдім да, қалайсың, қалайсың, жақсы, жақсы деп жүрді. Ақыр аяғында былтыр өзі жазыпты. Өзі жазып, мама келсеңіз. Соңғы рет жазғаны, қалыңыз қалай, маған ақша алады екен ғой мемлекеттен, соны білесіз ба, маған ақша керек болып жатыр, көп сөйлеспей кетті деп ренжімеңіз міне. Міне, Жаркентке келсеңіз болады, барып қалуым мүмкін Марта, атак мен де сізді ұмытпаймын. Осыдан кейін мен бар ғой, шын қатты жүрегім ауырды. Осыдан кейін осы ұмытпаймын деген сөзден кейін уже іске кіріскім келді, шыны керек. Келіншек 10 жылдан кейін баласын тартып алуға бекініп отыр. Олардың арасындағы дүрдараздықты ұшықтыруға түрткі болған жайт Жібекті жүнжітіп жібергендей. Мен сол үйленген кезде тастап отырмын, бір қателігім сол. Әкешеме сен қабедім, қарғайды бер, бер деген жарайды деп, бірақ нақты тастаған жоқ едім менші. Сонда былтырдан бастап енді отказ бер, отказ бер деп миымды уже бітті, уже чертіп. Тоқтаңыз, сонда енді сізге ата-енеңіз өз балаңыздан бас тартты деп отыр ма? Иә. Не үшін? Балаңыздан бастап білмеймін. Сен келмейсің іштеңкеге көмектеспейсің дейді. Мен енді көмектесейін десем, мен де үйде отырған анамын. Ақшам мағанда мысалы үш балан бағып отырмын, үйде жұмыс істемеймін. Сен бас тартсаң, ол жетім болады. Сосын мен барып Жаркенттен үй алып қояйын дейді. Ол өз перзентінен бас тартқан жоқ. Ұлының жалғыз суреті анасына медет. Дегенмен баласын қайтарып алуға бел буған әйел құзырлы орындарға шағымданбаған. Мені қазірге дейін мысалы әлі де мысалы ойбай Жібек келе ғой, балаңды көре ғой деп отырса, мен шыны керек әлі де беретін едім ше. Бергенде мысалы араласып тұрсам бол деді маған ше. Қайнағамның әйелі уже 2-3 күн бұрын осыдан 2-3 күн бұрын звондаған кезде бірталай сөз айтты. Не деп? Мен документтерін берсеңіздер, қайтадан өзіне қайтарып бер жерем документті. Құжаты не үшін керек балаңызға? Құжатын сол жерге тапсырып көрсем ба деп ойлағам ғой, негізі атақта сол баланы бірақ алып алғым да келеді ғой.
бірақ со документін беріп жерсеңіз деп. Жерге болғанда мен түсінбедім. Жер алғыңыз келіп отыр ма? Үйге кезекке тұрған. А, көп балалы ана ретінде сіз кезекке тұру үшін сол ұлыңыздың құжаты керек. Иә, ол үйді мен ойлағам ғой, кезекке тұрып келесі жылы Құдай қаласа, енді келесі жылы емес, бәленбай жылдан кейін береді ғой. Беріп қалса сол ұлға берсем ба деген ойым негізі. Жібектің екінші күйеуі боласыз. Қазір қандай жағдай? Мысалы, қазір қыз жағдай келіншегім әнің көзде сөйлескенде ана несімен, абысынымен, енді бұрынғы абысынымен, абысына ауызына келгенін айтты. Әнің көзде мысалы телефонмен сөйлесті, келіншегім құлады да талды да қалды. Келіншегім ұрыс соған нетіп, ойлай-ойлай нервный болды уже. Баланы алып кесе? Мен қарсы емеспін оған. Яғни сіз екі балаға қандай ақы шыға аласыз? Бағана күйеуім қайтыс болған кезде сол әкесінен айырылған деген пенсия беріледі екен ғой, соны жасатып алғанмын ғой. Оны да мамам жасатып алды. Қанша аласыз айына? Сол басында әдеп қайтыс болып жасатқан кезде 9000 болған, көтеріліп екі балаға сол көтеріліп. Қазір екі балаға 40000 бір бәле аламын. Жібек асыраушысынан айырылған үшін қос перзентіне жәрдемі қалғанымен 10 жыл бойы тұңғыш перзентін баққан ата енесіне бір теңге бермеген. Ол ақшаны да сұрады, енем берсеңші өзіне деп, киім аламыз, анау мынау деп берейін деп ойладым. Бірақ баланы араластырмаған кейін уже мен де бергім келген жоқ. Соңғы рет құжат сұрадыңыз оларға. Қандай құжат сұрадыңыз? Ол құжат не үшін сұрап жатсыз? Мен құжат сұрағанда бағана қызымның ыстық тамақтан қалды. Оның мұғалім айтады, постоянно айтады, апай сіз документ тапсырсаңыз, мына қызыңыз екі уақыт қашы жейді. Мына жерде етік, куртка, кітап, дәптер бәрі бесплатно берілетін еді. Қанша дегенмен сіздің қызыңыз өгей әкесінің қолында отыр. Өгей әкесінің қолында отырса да, ол бағып отырса да мен көмектескім келіп тұр деді. Апай өзі жақсы кісі, Жазира деген кісі. Яғни қызыңыз ыстық тамақтан қалды. Сол үшін құжат сұрап жатсыз. Сол үшін сұрадым. Оның кейін бағана кезекке тұрғым келді. Үйге деген. Ол мысалы Алматыда тұрсаң, Алматыдан өткізсең, Алматыдан береді екен. Мен Жаркенттен өткізсем, прописка Жаркентте ғой қазір. Енді ауыс қалып жатырмыз осы жаққа. Жаркенттен өткізсем, Жаркенттен береді екен. Барып білдім соңға. Барып біліп едім, үш бала менде алуға бола ма? Менде 4 бала негізі, бірақ біреусін басқа енемдерде еді деп айтып едім. Жоқ, көп балалы ата-анамен ғана ала аласыз деді. Оған мен кезекке тұрмайын десем, біз 8 жыл осында ағамның қолында тұрып, жерді әрең алдық. Шыны керек, әрең алдық, жерді ақша жинаған жоқ, біз рассрочкеге алдық. Енді міне кезекке тұрмасақ, білмеймін, оны кезекке тұру керек, үкіметтің үйін алу керек қой. Балаңыздың заңды өкілі туған анасы сіз. Сізге жаңағы сотсыз-ақ балаңызды тартып алуға мүмкіндігіміз бар. Бірақ балаңыз бас тартуы мүмкін бе? Анама бармаймын деп. Бас тартуы мүмкін. Ол бала мысалы өзі, сен неге келдің, кет жоғал деп айтса, өз аузынан, мен кетер едім. Жарайды Мадияр, сен қалшы ол сөйде, мен отказ берейін бе, мә, деп. Өзі айтпайды. Бұған дейін балаңызға барып сұрап көрмедіңіз бе? Сұрай алмаймын ғой. Мен ол кісілерден қорқып қағам уже. Ұрды ма, соқты ма? Ұрған жоқ, бірақ қорқам, білмеймін. Бір жағынан сыйладым ғой. Сыйладым осы кезде. Болды, әруағын сыйлайтшы, жарайды, жүрсінші соның апасының жанында. Уже мені сыйламай кеткеннен осы жолы мен бәріне барам деп шештім ше уже. Алматы облысы Панфилов ауданының Сарытөбе ауылына келдік. Біз деген жасөспірім осы елді мекенде тұрады. 10 жыл бойы ата-апасы мәпелеп өсірген бала кімді таңдайды? Ата ене мен келіннің талас тартысы қалай шешілетінде әзірге белгісіз. Сондықтан мәселенің даудамайсыз шешілуде екіталай. Он жеті жыл бұрын осы үйдің табалдырығын аттап келін атандыңыз. Екі сәбиді өмірге әкелдіңіз. Бүгін сіз енді бұл жерге тұңғыш перзентіңізді бауырыңызға қайтып басу үшін келіп отырсыз. Қобалжып тұрсыз ба? Жоқ. Нормально кішкене қобалжу бар. Бізбен бірге Панфилов аудандық білім бөлімінің бас маманы Роза Стай келді. Қазір бұл кісінің ұлы осы ата енесінде қайтарып өзіме алсам дейді. Сіз енді осы уақытқа дейін қай жерге жаңағы шағымдандыңыз ба? Бір жерге бізге келдіңіз ба? Құзырлы органдарға неге келмедіңіз бізге?
ойладым араластыратын шығар деп баланы. Араластыратын шығар, әлі де араласатын шығар, араласатын шығар деп, бірақ араласпады. Мақсатымыз мәселені дау-дамайсыз шешу. Дегенмен де бұл кісінің мүмкіндігі бар ғой. Ата-ана ана құқығынан айырылмаған. Әрине, бұл кісі қазіргі кезде заңды өкілі. Оның ешқандай ата-ана құқығынан айырған жоқсыз. Сіз мысалы баладан бас тартқан жоқсыз, иә? Сондықтан сіздің баланы алуға толық құқыңыз бар. Бала дау деген өте нәзік тақырып, сондықтан біздің бұл мәселенің қалай қазір шешілетінін бірге көреміз. Жүріңіздер, ендеше барып көрейік. Бізге кіруге рұқсат бересіздер ма? Сәлеметсіздер ма? Есім Жазира Бегалы, КТК телеарнасы дау-дамайсыз бағдарламасынан. Қариялар ескертусіз келген түсіру тобын көргенде таң қалған жоқ. Сондықтан бірден іске кірістік. Осыдан бір-екі күн бұрын звондадым ғой сіздерге. Документін бересіздер ма? Кезекке тұрайық деп. Мен сіздермен ұрысатын ойым жоқ қой. Ана Айдос ағаның әйелі келіншегі маған неше түрлі сөз айтты. Неше түрлі демеші өзің дікілдеді ма? Өзім дікілдеген жоқпын. Ата қайда деп едім. Мейіржанның әйелі айтты, кешке жақын болады деді. Одан атам жоқ, басқа жаққа кетті деді. Одан бір кезде айтты, бала керек болса туып ал, байың бар деді. Неше түрлі сөз айтты, мен оған шыдамадым шыны керек. Әйтпесе мен сіздерді қорлап баланы тартып алатын ойым жоқ еді. Неге осы уақытқа дейін бермедіңіздер баланы? Өзі бармайды, мынау бір жасында менің қолымда келді. 2009 жылы менің балам қайтыс болды аварияда, Талғардың жолында. Одан бұрын бұлар мына үйде тұрмаймыз. Біз сендерді көргіміз келмейді, әсіресе мынаны деп менімен анша нетпейді, мынаны әсіресе жек көреді. Соныменен ана баланы мен бір жасында 2004 туған, 2004 жылы, 2005 жылы бұлар біз сендердің қолдарында тұрмаймыз, біз Алматыға кететін кісіміз. Әйтпесе жеке үйге шығамыз деп, әне Гауһар деген әпкесі тұр ғой. Ақсақалдың айтуынша, келіні мен ұлы Алматыға кеткенде бір жастағы немересін тастап кеткен. Қазір жасөспірім 14 жаста. Ана баланың өзінен сұрады, барам десе, әне. Шешесі тұр, әне баланың өзі тұр. Рас па, жаңа баспана аламыз, ана баланы балаңнан бас тарт деп мәжбүрлеп хабарласыпсыздар ғой. Мәжбүрлегеніміз жоқ, біз просто. Балаңнан бас тарт деп жатыр екенсіздер ғой бұл кісі. Неге яғы қош? Мынандай. Мен айтып жатыр ғой. Мынандай. Мен бе? Звондап айттым. Мен звондаған кезде сіз айттыңыз ғой, ана Қадырхан сияқты бас тартсаш, келін сияқты деп. Бас тартсаңшы мен барып ұялайын деп айттыңыз ғой. Жоқ, ол бас тартпайсыз ба? Бас тартпаймын мен баламнан. Ертең күні бұл өсет, бұған да ана керек қой. Жатсам да, тұрсам да ойлаймыз. Ана баяқұсты айтады. Ойласа пенсиясын неге бермедің енді қолына? Пенсиясын беремін мен. Қолына өзінің пенсиясын өзіне беремін. Оқуын өзім төлеймін. Мен бала келсе... Алам, мен неге алмайым? Баламның ақшасы өзімнің, туған баламның ақшасы мен алам. Осы уақытқа дейін бір киім, не болмаса бірдеңе. Мен сіздерге... Мен киіндірейін деген кезде сіздер жібермейсіздер. Звондайын ба? Звондаған кезде Мадияр жоқ, малға кетті. Жұмсап жүресіздер, қалай өтірік айтасыздар. Өмірі телефонға шақыртпайды міне. Мадияр көріп тұрсың ғой, мен звондаған кезде жоқ, Мадияр малға кетті, мектепке кетті. Жоқ, енді бас тарт деп айтқан ол ауыр сөз. Кім айтады? Мына кісі айтып отыр ғой. Бұл не айтып, не қойғанын андасында білмейді қалады. Мен айттым ба сондай бас тарт деп саған? Жоқ, сіз айтпайсыз. Осы уақытқа дейін неге ананың пенсиясын бермейді? Неге бөліп қоймайды? Бөліп жібермеймін. Депозитке салып қой. Қайсы депозиттің қағазын беріп қой. Жақсы табылса беріп қой қолына. Немересін тұмсықтыға шоқытпай, қанаттыға қақтырмаған қариялардың әңгімесіне Жібектің абысын араласты. Үйдің іші азан қазан. Жібек звондады ғой, мен өзі сол күні Алматыдан келген. Сол кезде айтты, ана Мадиярдың документін бересіңдер ма, бермейсіңдер ма деп. Маған зіркілдедің ғой сен деп тұрып. Сон кейін айттым мен. Сен не үшін ол неменеге деп едіңіз? Мадияр біледі деді. Сіз өзіңіз бастаңыз, байыңыз бар ма? Бала туып ал керек болса дедіңіз ғой. Не үшін деп айтты. Қойшы, Жібек өйтіп айтқан жоқ мен. Айттыңыз, Құдай төбемде тұр. Байың бар ма? Бала туып ал дедіңіз. Құдай төбемде. Мен немене үшін деп едім. Пособияға алу үшін дедім. Сосын айттым, қанша балаң бар еді? Үш бала. Енді тағы біреуін туып алмайсың ба дедім енді мен. Байың бар деп айтқан жоқпын. Сен сөйлесеңіз мен өтірік, сен өтірік жала жаппа. Сен бәрін білесің, осы ауылдағыларың бәрі біледі. Мен кегелі осы екі рет келдім. Екі ретте де осы дастархан басында кәдімгі шай ішіп, би қон, Жібек қон деп. Жібек қонбай өзі кешкісін кетіп қалып, былай шығып өсектеп кетті. Атасы мен апасы Мадиярды бүйтіп бағып отыр, бізге сөйлеткізбейді.
Мадиярды. Может, оның ішінде шешесінің несі? Жоқ, бар болса бар. Ата, папалар айтады. Ей, мамаңа барсаң бар. Сіз өтірік айтып келдіңіз бе? Мен өтірік айтпаймын. Қаяққа жібер. Жібереді, папалар жібереді. Жіберген жоқ, 10 жыл болды ғой, мен өстіп. Жіберіңіздерші баланы, кейіндірейінші. Мен мазаламайыншы деп, 4 жылда бір рет звандап тұрам. 4 жылда бір рет сол звандауымды мен дұрыс қабылдамайды ғой мен. Баланың документін сұрады, сіз мен айттым. Ей, оны ату туралы ма? Туу туралы. Оны не үшін сұрады? Мен пособияға өткізем, мен үй алуым керекпін деді. Сосын мен айттым, міне оны атасы мен апасы біледі, үйде жоқ. Мама больницада жатыр, папа мал бақып келгенде кешкісін қоңыр өлеңге кетіп қалды. Сосын Мадиярды шақыр деді. Сосын мен телефонды көтеріп ана үйге барсам Мадияр жоқ екен. Мадияр сыртқа шығып кетті. Біраздан кейін звонда дедім. Жібектің әпкесі де екі әйелдің ұрыс керісін үдетіп жіберді. Бүйтіп айтыпты телефонда. Кезінде тастап кеткен балаңды енді іздеп жатырсың ба? Өкіметтің ақшасы шыққан кезде депті. Ол өкіметтің ақшасын неге алмау керек ол? Елдің бәрі алып жатқан ақшаны ол неге алмайды? Баласы бар. Неге алмайды? Алсын, 4 балаға үйге тізімге жазылады деп күнде қақсап жатыр телевизордан. Соған барған екен, балаңның оригинал метркесін әкел депті. Сол үшін метркені сұрайды ғой, күнде звондап метркені сұрайды, метрке. Бопты, оны атасы мен апасының қолынан жұлбап кетейін деген жоқ ол басында. Метрке. Мадияр бір жастан атасы мен әжесіне еркелеп өсті. Қариялар түн ұйқысын 4 бөліп, немересін ер жеткізді. Үшеуінің ұйықтайтын бөлмесі тап-тұйнақтай. Жасөспірімнің мінезі тұйық, өзі жайлы ештеңе айтқысы келмеді. Жақсы көргеніне осы уақытқа дейін бағып отырмын. Қолында 200 мың теңгенің соткісі тұр. Ешқандай жәрдемақы алмай. Жәрдемақы, ешқандай жәрдемақы алмай. Өзі де бермей, шешесі де берген жоқ, бір тиын берген жоқ. Міне 14 жыл болды мен баққаным. 13 жыл болды өзі. Бір жыл өзі бар үйдер бақты ғой. Велосипеді бар, спортивный әлгі, скоростной. Не керек, бәрі бар, киімдері толық. Мектепке барады, сөмкесі де бар, бәрі де бар, кітаптары де бар, басқа ештеңе. Яғни баланың жағдайы, көйлегі көп, қарны тоқ. Қарны тоқ, міне. Мына 9-ді бітіргеннен кейін колледжге түсем деп дайындалып жүр. Колледжге түседі, колледжде оқытам. Енді өзім өліп қалмасам оқытам әйтеуір. Адам жасайым, үйлендірем, мүмкін болса. Немереңіз қазір келінмен кетсе ренжімейсіз ба? Енді келінмен кетем десе оған не деп ренжиім. Әркім өзі біледі ғой. Даусыз, дамайсыз, қазақ деген былай бір ауыз сөзбен шешілетін дүние ғой. Не мынау? Садық қария жол апатынан қайтыс болған ұлының суретін көрсетіп, немересін қимайтынын айтады. Балаңыз қанша жасында өмірден қайтты? 31 жасында кетті. Талғардың жолында авариядан қайтыс болды. Бір үйдің үш жігіті, осы донды жолдастар болады. Ұлдан қалған жалғыз тұяқ деп, тұмсықтыға шоқытпай, қанаттыға қақтырмай өсірдіңіз ғой. Енді қайтемін, сондай болды. Алып кетсе, менің де ерім азан-қазан болады енді. Мынаған келем дағы әндесендана сағындым сені жылаймын деген сөз тұр ғой. Сол сияқты болып тұрады. Ол бала әрқайсысында бар. Қыз балықпен жаңа алып кете бер деп айттыңыз. Жоқ, қыз балықпен емес. Ол шындығым менің. Бірақ ішкі жан дүниеңіз алайды. Оны енді мен 14 жыл соны бүйтіп ұстап, әрбірден кейін асты-үстін жуып, соны бақтым болды. Ата мен ене келін арасындағы дау оңай шешіліп тұр. Бұл жерде атасы мен апасы немересіне ананың жанына бар деп қарсылық білдірген жоқ. Тек қана шешім қабылдайтын, таңдау жасайтын ол Мадияр. Жасөспірім үндеген жоқ, аудандық білім бөлімінің маманы да бала дауын заң аясында шешуді ұсынды. Роза Стай бұл білім бөлімінің осы қамқоршылық, қорғаншылық бөлім маманы. Бұл кісі қазір сіз кімнің құқығы бар, қандай құқығы бар, сол жайында айтады қазір. Өйткені біздің Қазақстанда білесіздер, ең бірінші Қазақстан Республикасының неке және отбасы кодексі бойынша баланың әке-шешесі заңды өкілі болып есептеледі. Енді осы кісінің пікірін тыңдайық. Кішкене бір ауыз сөз. Мен бермеймін баласын, араластырмаймын деген жоқ. Рас па?
Жок, рас па, жибермеген эмес. Кайтып жиберем мен анан жаң кыз өзүн кала, о, Алматыга. Жаркентке келсек тоом деп неше рет звондо. Ал энди неге айт? Неге ал өзүнө звондо? Сен айтсаңчы. Мадир, барасың ба, бармайсың ба? Өз ойыңды айтын, қалауыңды айт, жүрегіндегі түкпірінде жатқан ойыңды айт. Осында қой. Мадиярдың сөзін естіген анасы оның аяғына жығылып, жалынып жатыр. Анасының перзентін еркінен салып кетуге ешқандай хақысы жоқ. Егер жаңа әкесі жоқ болса, міндетті шешесі заңды өкілі сол кісі. Ал әжесі де атасы да жарайды баққан шығар, бірақ заңды өкілі шешесі ғана. Сіз қазір мына кісі, апасы мен әжесі сіз қамқоршылыққа алдыңыздар ма бұл баланы? Заңды түрде алғанбыз жоқ. Иә, сондықтан қазір бұл балада ешкім қамқоршылықта жоқ, шешесі басқа тұрмысқа шығып кеткен, қазір бұл баланың заңды өкілі тек қана шешесі. Сондықтан сіз егер бір бала бір жағдайға ұрынса, сіздер де жауап бере алмайсыздар. Заңды өкілі тек қана шешесі. Баланың пікірін де тыңдаймыз. Мүмкін әзір қысылып та тұрған шығар, мүмкін айта алмай тұрған шығар. Ол жаңа анасына хат жазған, осындай мен сізбен болғым келеді қасымда деп. Сондықтан бұл баланың әзірге біз қаумалап, бұл кісіні жаңа эфирдің алдында мүмкін қысым көрсетіп тұрған шығармыз. Біздің мақсатымыз осы мәселені дау-дамайсыз шешу. Бұл жерде әрине әркімнің өз өкпесі бар, әркімнің өз мүддесі бар, бірақ дегенмен бұл жерде баланың көзқарасын, баланың ойлауын, баланың жан дүниесін түсіну керек. Сондықтан бүгін қандай сіз жауап айтасыз мына келініңізге? Егер де солар келіп біреуі, не болмаса бір жүріп жүрген таксиден, таныс таксиінен не бәленен барып, мен осындайды ала келші десе, біз беріп жүрмеген дейттің баласы дейсің ба біз? Қазақ біз ғой, әрбір деңгейі. Не мынау енді? Апасы мен атасы қанымды, шеше анасы мен әкесі сияқты болып отыр. Сондықтан бұл кісіге мен мына Жібек мына атасы мен апасы рұқсат беріп отыр, алып кету керек басқа. Үш сағатқа созылған айтыс тартыстан кейін жасөспірім райынан қайтпады. Мен соңғы рет көрдім, қасымды шешім соңғы рет болады. Осыдан былай Мадияр отказ берсең, мен дертім ішінде қалып, міне апаң мен атаңнан бұрын өлетін шығармын. Шыны керек, 10 жыл бұл кісілер құшақтаса да, мен де бір 5 жыл құшақтайыншы сіздерін ше. Шын өтірік айтып болмайды ғой, Жібекте. Жарайды, құдай өтірік. Жоқ, өтірік сөйлемеймін, Мадияр. Өтіріктен өтірік езілмесеңші. Сен аналықты өстіресің, мүлі осы жолы ғана біліп тұрсың мүлі. Мәдиярды осы жолы қычақтап тұрсың. Менің жүрегімді білесіз біз? Ой, сен жүрегімді. Сегіз бағыз жоқ, бұл осы жол не үшін келіп отыр? Осы жолым мені жеңу үшін келіп отыр, менің жеу өсі. Мен ондай ойым жоқ, мен балам үшін келіп. Тамдымызды апарып, әкелің тантып, баламды тартып әкетейін. Үлкен өмір. Метіркені бермегенім үшін. Метіркені не өзімді? Метіркені берсеңіз де алам, бермесеңіз де алам. Ой, ала бері. Бала қалса да метіркені алам. Ала бер, метірген керек бізге. Баланы да алам. Ал. Алам. Өзі барса ала бер, міне, тұр ғой көз. Алам. Мадияр, бір шешімге кел. Бірақ мені бұдан кейін сен келмеймін десең, болды. Соңғы рет көргенім болады. Мен келсем де есіктен кірмеймін, кіре алмаймын мен. Таласқа түскен туу туралы куәлікті атасы келініне берді. Енді сіздерге ешкімнің өкпесі болмауы тиіс. Өйткені сіз ешқандай жәрдемақы талап еткен жоқсыз. Жәрдемақы талап еткен жоқ, документін сұрайды, әнекей алды, берем. Мен оның келіп бұлай алса, беретін дедім ме? Мен оған қарсылық жасап нем бар? Просто баққаным үшін кінәлі болып тұрмын қазір. Бағып осы әлетке жеткіздім. Аяқ астынан жасөспірім анасымен кетемін деп шешім қабылдады. Мадияр бүгін анасымен бірге нағашы апасының үйіне бара жатыр. Жүріңіздер. Сарытөбе мектебінде 120 оқушы білім алады. Әр сыныпта 10-11 шәкірт бар. Бүгін анасына Мадиярды ата әжесі берді. Ары қарай психологтардың пікірін білгіңіз келеді. Жүріңіздер. Оқушы мен психологтың әңгімесін бейнекамераға түсіруге рұқсат жоқ. Мектептің психологы боласыз, Мадиярды бұрыннан танисыз.
отбасында әрине кішкене даудамай болды. Ата-енемен келін осы баланы таласып жатыр. Өзіңіз Мадиярмен сөйлесіңіз. Ол қандай шешім? Атасында айттым, анасында айттым, өзінің шешкен шешімі, мен анаммен барып тұрамыз. Бірақ та атама келіп көмектесем жаз кезінде, екі жақпен араласып тұрамыз. Күні бойын демеген жасөспірім ұстаздарының алдында ойын бүкпесіз айтты. Анаңыз бен кетуге дайынсыз ба? Мәселені даудамайсыз шештік деп ойлаймын. Мадияр, сіз қандай жоспарыңыз бар енді? Атырмен, Алматыға кетіп бар еді. Жоспарларым көп бар. Ермелерге қатсам. Біздің мақсатымыз ана мен бала дәл қазір бірге Алматыға осы жерден аттанады. Біз сіздерге сәт-сапар тілейміз. Рахмет сіздер. Жасөспірім жазғы демалыста ата-әжесіне қыдырып келуге уәде берді. Ата-ене және келін арасында 10 жылға созылған айтыс-тартыс осылайша даудамайсыз шешілді.